Біздің капитан, қадірменді жанкүйер, ұлттық құраманың капитаны Асланбек Шымбергенов шаршы алаңға шығады. Асланбектің қарсыласы Франция елінің өкілі Макан Траоре. Бағанадан бері айтып отырғанымыз, Йована Ургенович, Үндістан, Алжир, Болгария, Таиланд елдерінің өкілдері бұл кездесуде қазылық етеді. Сербиялық төреші бар екен, міне қапталдағы төрешілердің тізімінде. Және таиландтық төреші бар екен. Таиландтық төрешілер ылғи да Қазақстан боксшылары рингке шыққан сәтте өнер көрсеткен кезде ұпайды қарсыласқа беріп жатқан бұған дейін. Қазір көрейік. Бұл жайтқа да ерекше мән беру керек негізі, достар. Асланбек Шымбергенов. Міне Макан Траорені шақырды. 22 жаста, Роян қаласының өкілі. Бірінші мәрте әлем чемпионатына қатысып тұр Макан Траоре. Осыған дейін Севон Окадзаваны жеңді. Максим Филиппицті жеңіп әлем чемпионатының ширек финалына шықты. Оның қарсыласы Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Асланбек Шымбергенов, Жамбыл облысының жампозы, 29 жаста. Міне Асланбек, сіздер назарларыңызда. Әскерилер арасында әлем чемпионы, Азия чемпионы және Азия ойындарының күміс жүлдегері. Асланбек осыған дейін Мирослав Капулерді, Арон Принсті әлем чемпионатында жеңген еді. Асланбек Шымбергенов, иә, кеше сол Мирослав Капулерге қарсы жекпе-жекті өте сенімді өткізді. Арон Принске қарсы енді түсінікті еді, ол жерде 37 жастағы Тринидад және Тобаго елінің өкілі аса бір күш салып бокстасқан жоқ Асланбек. Бүгіннен dayanып қалуға болмайды. Бүгінгі қарсылас кеше Сеон Оказаваның өзін айқын басымдықпен жеңді. 5-0 Макан Траоре кеше Оказаваны осылай жеңеді десе, меніңше, ешкім сенбес еді. Расында Франция елінің боксшысы жалындап тұрған жас жауынгер. Ал Асланбек Шымбергенов талайды көрген шымыр жігіт қазір. Бұл жерде тактикалық тұрғыда өте сауатты бокстасады Макан Траоре. Асланбек Шымбергенов те солай бокстасады. Бұл жерде енді міне нағыз интеллектті іске қосатын, ақылмен бокстасу керек қазір. Кеше екінші номермен жүрді Макан Траоре, өйткені Севон Окадзава шабуылға шыға алмайтын боксшы еді, кілтін тапты. Тамим Султани, Ауғанстан елінің өкілі, бас төреші. Соңғы тапсырма. Естідіңіздер. Көрейік. Ах, бірінші джеб біздің боксшының тарапынан тура тұмсыққа тиді. Макан Траоре тек қана осылай тік соққылар ұрады. Иә. Бір құлаштап келіп ұрмайды, бір хук соққылар болмайды. Меніңше, біздің бапкерлер Траоренің боксын жақсы үйренді деп ойлаймыз. Қазіргі тілмен айтқанда IQ-дың, жалпы айтқанда ақылдың қазір айқасы болайын деп тұр. Бұл жерде енді ашық сондай бір жарқын жекпе-жек болмайтын шығар. Ең басы жеңу керек. Иә. Түбінде нәтиже ғана қалады ғой тарихта. Ал бүгінгі жеңіс енді тарихқа енетін бір мүмкіндік. Шымбергенов. Шымбергенов Белградта тағы да бір қадам қалған кезде жүлдеге жеңілген еді. Мен бағана айтып өткен Юрий Захареевтен. Енді тағы да сол белесте тұр. Бағындыратын шығар. Міне капитанымыздың екі соққысы керемет тиді. Тағы да джеб, қол ұзын, иә, дистанцияда жақсы. Сауатты. Джеб, тек қана джеб қазір. Міне тағы да тиді, дәл тиді. Ой, тамаша. Міне бокстың кілті джеб дейді ғой, Олжас. Сол кілтті құлыпқа әдемі пайдаланып отыр десек болады. Жақсы, ең бастысы қазір енді қызбалыққа салынып кетпеу керек. Эмоцияға, ашуға орын жоқ бұл жерде. Ол қателікті Асланбек басынан өткерген, енді жібермейтін шығар. Былтыр деп қой енді, 2 жыл бұрын өзбек боксшысын жеңгеннен кейін. Сол өзбек боксшысын жеңгеннен кейін босаңсып кеткен сияқты ол әлем бірінші. Өйткені Шахром Гиясов енді айқын фаворит статусында келді да әлем біріншілігіне. Бірінші айналымда Асланбек Шымбергеновке жеңілді. Ой, тағы да жақтан қазір Асланбек Шымбергеновтің ішке ойнады. Жақсы, әзірге жақсы. Негізі байқаған болсаңыздар, құрметті көрермен, Траоренің жекпе-жегін көрген шығарсыздар бұған дейін. Бірінші номермен жұмыс істей алмайды бұл боксшы. Екінші номермен де жетістіріп жатқан жоқ. Нокдаун! Тамаша, нокдаун, есеп ашылды. Ауғанстандық рефери санауды бастап кетті. 8-ге жеткен тұста енді франциялық басын изейді. Түсінікті, жекпе-жекті жалғастыратынын аңғартты. Асланбек Шымбергеновке ары қарай бас салып тағы да нокдаунға түсіремін деген ойды мидан алып тастау керек. 10-8 деген есеп тіркелетін анық бірінші раундтан кейін Асланбек Шымбергенов осы басымдық зор мүмкіндік болмақ жартылай финалға шығатын. Соңғы секундтар. Ешқайда асығудың да қажеті шамалы. Осылай түртіп-түртіп джебпен, яғни сол қолды сілкіп-сілкіп, сілтеп-сілтеп осылай алға қарай жіберіп қарсыласының тұмсығынан дәл тигізіп отырса ары қарай, соның өзі жеткілікті. Бірінші раунд аяқталды. Шыны керек, алаңдап кеттік, өйткені сәтсіз басталды бүгін біздің боксшылар үшін бұл әлем, бұл ширек финалдық жекпе-жектер. Асланбек Шымбергенов. Тыңдайықшы. Міне қайталау сәттері. Ермек Ертаев жеке бапкер осы екі соққыдан кейін нокдаун есепке алынған еді. 10-8 Алжир елінің өкілі тіркеген, қалғандары 10-9 деген. Нокдаунға сенбеген ғой қалғандар. Осылай да болады. Бұл жайтты да айта кетейік, құрметті достар, қапталдағы төрешілер рингтегі төрешінің шешімімен келіспеуі мүмкін. Яғни рингтегі рефери төреші есеп ашса, мысалға қапталдағы төрешілер енді сол бір нокдаунды тіркемеуі мүмкін, есептемеуі мүмкін. Сол үшін де 10-9 деген есеп болды. Бір ғана төреші сенген екен нокдаунға. Екінші раунд. Қолдау бар, демеу бар. Тағы да джеб соққы. Көп қазақ жанкүйерлері. Тағы да джеб, одан кейін оң қолын қосқан еді. Ай, тамаша. Тамаша жекпе-жек өткізуде Асланбек. Білгенінен жаңылмай, енді тәжірибелі боксшы қанша дегенмен. Жекпе-жек сәтті аяқтап алу керек. Қалғаны осы. Екінші раундта да өте жақсы өткізуде. Макан Траоренің де бір мысы басылып қалды қазір. Қаймығып қалды франциялық боксшы. Және ол жеңіліп жатқанын сезсе де алға ұмтылмайды. Дәл осы қарсыласына Асланбек әдемі дайындалып шыққан. Негізі ойша ол Севон Окадзаваға қарсы дайындық өткізіп жүрген болуы да мүмкін еді. Өйткені ешкім күтпеді Макан Траоре жеңіске жетіп кетеді деп. Сол Окадзаваның шықпағаны да дұрыс болған сияқты Асланбекке. Жапон боксшысы білесіздер, қарсыластың енді әбден шамына тиюі мүмкін енді. Рингке шығып алып әртүрлі қылық істейтін. Сөйтіп кеше қылық көрсетемін деп осы Траореға атылып қалған болатын. Бүгін Траоре міне әлем біріншілігіндегі бір ең күшті қарсыластардың біріне тап болды. Бұған дейінгі қарсыластар да мықты еді. Тағы да бір екі соққы. Тағы да нокдаун ашылды, қадірменді жанкүйер. Бұл екінші нокдаун. Енді тағы бір нокдаун болатын болса, бұл жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталады. Техникалық нокаут, яғни Асланбек Шымбергеновте енді мүмкіндік бар қазір енді. Бір сәтін тауып, бір тағы бір жойқын соққыны жіберу керек қазір қарсыласқа. Алға қарай атылады енді Траоре. Амал жоқ, франциялық боксшы бірінші нөмірмен жұмыс істеуі тиіс. Бірақ ол асықпайды. Сәл тәлтіректеп қалған сияқты. Аздап бір тепе-теңдікті жоғалтқан сияқты франциялық төреші осы бір жайтты ескеруі тиіс қазір. Асланбек те сезеді ғой қазір. Бұл жерде рингтегі жағдайды, қарсыластың осы бір көзіндегі қорқынышты көріп тұр. Енді істі бітіру керек мерзімінен бұрын. Джебпен, джебпен ойна деп бапкерлері ақыл кеңесін айтып отыр. Сол джеб өтіп жатыр. 29 жас, толысқан шағы ғой қазір Асланбек Шымбергеновтің. Мұнда енді жас қарсыластарға қарсы бір байсалдылықпен бокстасу керек. Екінші раунд аяқталды. Тағы да бір нокдаунды көрдік. Арасына қара. Еңгейіп жатыр, мынаны көтер. Астына алдың, одан кейін алдың қолмен аяқтайсың. Арасына қара джебтермен өйтіп тұр ғой. Джебтермен ұрады. Екі, үшеу ұрады. Бірақ құламай, құламай, аяқ. Молодец. О, свободно. Қазір енді қара, рисковать. Міне 3 төреші 10-9 деген баған тіркеді, екеуі 10-8. Мырзағали Айтжановтың не айтқанын естіген шығарсыздар. Қазір енді қарсыластың тәуекелге барып алға жүгіреді. Соған дайын бол, джеб соққыларымен жұмыс істе, басыңды шамал түсіріп ал деді. Үшінші раунд. Асланбек әзірше айқын ұтып тұр. Ой, тағы да хук соққысы дәл тиді. 10-8 деген есепте болды. Екінші раундтан кейін қайтадан джеб. Бапкерлердің сөзінде тыңдадық, ақыл кеңесінде. Бұл жерде бұған дейінгі жекпе кейде естілсе, кейде естілмейді, шыны керек. Бапкерлердің тапсырмасы үзіліс кезіндегі бұл жолы естіліп тұр. Мырзағали Айтжановтың кейде бір осылай ринг жегінен бір өктем-өктем сөйлегендері естіліп қалады еміс-еміс құлағымызға. Жекпе-жек барысында. Біздің бапкерлердің де бұл қазір көңілі тоқ, шыны керек. Айқын басымдық. Шынбергенов жарайды, техникалық нокаутпен жеңбей-ақ қойсын. Осылай өткізсе жарайды үшінші раунд. Сол қолмен джеб, джеб тек қана. Қарсылас негізі енді ойша ұтылып қалған бұл кездесуде. Өзінің жеңісіне сенбейтін де сияқты франциялық. Алға ұмтылмайды. Ал Шынбергенов не қашықтықта сақтап жүр. Алыс қашықтықта не жақындатпаса болды қарсыласты. Сол айқын басымдықпен жеңіп жатқан жекпе-жектерді жарақат алып қалмау маңызды. Иә, сол қабағын. Қарсылас жақын келіп не басымен сүзіп жіберуі мүмкін қабақтан. Ары қарай бітті, әлем чемпионаты аяқталды деуге де болады. Ой, бір соққы өткізді, бірақ ештеңе қылмайды. Тұрып қалма деп бапкерлер де айғайлап жатыр. Үшінші раундта да басымдық біздің боксшы тарапынан. Бір соққы өткізгені бар енді. Соққы өткізеді әрине, бокс қой бұл. Қарсылас та мықты боксшы. Ол да міне қаншама жылдар дайындалған бұл әлем біріншілігіне. Асланбек Шынбергеновтің іште бір өкініші бар еді 2 жыл бұрын, иә. Қандай керемет әлем біріншілігін өткізіп жатып осы бір ширек финалға келген кезде сүрінген болады. Бұл жолы міне ширек финалдан сүрінбей өтті. Тағы да соққылары дәл тиюде қарсыласқа. Не. Енді 30 секунд шыдаса бітті. Жекпе-жек аяқталады. Асланбек Шынбергенов жартылай финалға жолдама алады. Жартылай финалда қарсыласын білеміз. Нишант Дев, Үндістан боксшысы. Қазақстан және Үндістан боксшылары арасындағы текетірес жалғасады әлем біріншілігінде. Енді өте мықты боксшы екен Нишант Дев. Көрдіңіздер, сол бір кубалықтың өзін алдын орап кетті. Ол боксшыға қарсы да енді бапкерлер бір тактикалық тұрғыда бір жақсы бокс қойып береді деп сенеміз Асланбек Шынбергенов. Біліп тұр, иә, рахметін айтты Асланбек Шынбергенов бапкерлерге де. Жақсы ойнап шықты. Бозаңсыма, ей деп қойды ғой бапкер. Мырзағали Айтжановтың осындай бір сөздері боксшыларды қанаттандырады. 5-0 болғаны анық, яғни 5 төреші де жеңісті Асланбек Шынбергеновке бергенін біліп тұрмыз. Және Асланбек Шынбергенов 30-25, екі төреші осындай ұпай қойды. Енді екі раундта 10-8 есебі болды деген сөз. Және келесі. Мерси. Жолдама алды Шынбергенов жартылай финалда. Мерси. Франциялық боксшы да қазір қазақстандық. Солай, иә, солай, қазақ елі осындай дейді. Ташкентте емес, бір Қазақстанда өтіп жатқан сияқты, шыны керек, әлем біріншілігі. Біздің боксшылар шыққан сәтте көп еді, көп жанкүйерлер. Хумо Арена.